Бәрін көрген кезде оны көре алмайсың, оны көрген кезде бәрін көре алмайсың. Ол не? А, тынышталамыз, жақсылап тыңдаймыз. Бәрін көрген кезде оны көре алмайсың, оны көрген кезде бәрін көре алмайсың. Ол не? А, жоқ, бір кішкене жақындадың, бірақ ол емес. Ау, жоқ, жоқ. Болды ма? Ой, молодец. Қараңғы, қараңғы, дұрыс айтасың. Ал келесі. Ол сені ешқашан алдамайды, яғни өтірік айтпайды саған. Дұрыс, молодец. Кім? Еркежан ба? Молодец. Әншін. Айна, Айна. Айна, Айна. Ал енді соңғы сұрақ, мұқият бол. Ал, жақсы. Түнде бір адам үйіне келеді, свет жоқ, жарық жоқ. 10 пара ақ носки, шұлық, иә, 10 пара қара носки, 10 жұп көк носки бар. Ол қараңғыда, жарық жоқ, свет жоқ, жаңылмастан кем дегенде неше носки алған кезде бір пар носкиді алады? Жоқ, бірақ 10, 11. Жоқ, кем дегенде. Өткендегі есепке ұқсайды, бірақ сәл басқашалау. Дұрыс емес. Төртеу, төртеу. Төртеу, молодец. Қалай, қалай сонда? Екі, мысалға, бір ақ носки мен бір қара носки алып қойсаң, екіншісini де дұрыс етіп алсаң, бірдей болады. Қара, бір ақ носки, пары жоқ та, бір ақ носки алады, бір қара носки алады, бір көк носки алайық дейік, иә. Үшеуі үш түрлі болып қалады ма? И тағы біреуін алған кезде ол біреуі пар болып шығады. Жарайсыңдар.